барша қазақстандықтар тезірек назар аударсын, хабардар болыңыздар. Сәлеметсіздер, мен қымбат көрейін, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды ең біріншілерден болып біліңіз келсе, арнамызға жазылып лайк басып ұнатпаңыз. Қазақстанда газ қымбаттауы мүмкін. Депутаттар көгілдір отын үшін дифференциал тариф енгізуді ұсынып отыр, яғни газды белгілі бір көлемінен көп пайдаланса төлемде жоғары болмақ. Мәжілісте депутаттар газбен жабдықтау және тауар газды үнемдеуге қатысты заң жобасын қызу талқылады. Тым болмаса табиғи газды пайдалануда қауіпсіздік күшейтуді ойластыру керек. Бұл ең маңызды мәселе. Біз неге үнемі тариф дейміз? Қараңыздаршы, күнде біреу жарылып, енді біреу күйіп кетіп жатыр. Уланып жатқандар қаншама. Депутат Бақтықожа қауіпсіздік сақтау үшін алдымен бұрын тарап кеткен газ инспекциясын қайта құруымыз керек дейді. Өйткені 50 жыл болған ескі газ баллонын пайдалану қайғылы жағдайларға келіп отыр. Газ құятын станциялар жұмысында тексеріп жатқан жан жоқ дейді ол. Халық қалаулылары бұл мәселемен келісіп отыр. Ал депутат Екатерина газ тұтынудың бірнеше сатылы лимитті белгіленетінін айтты. Соның ішінде үнемді тұтыну тәсілі тұрмыстық газ тұтынатындар 2,2 миллион абонентке қолданылуы мүмкін. Видеомыз кеңінен таралу үшін лайк басып жақындарыңызға таратуды ұмытпаңыз. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.